Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Мен бүгін терезе, есіктердің шаңын сүртіп алайын деп жатырмын. Суыма тұз қостым. Себебі қазір тұмаудың, әртүрлі аурулардың өршіп тұрған кезеңі болғандықтан, осылайынан тұзды сумен сүртсеңіздер, өте жақсы әсерін тигізеді. Бір жағынан терезелеріңіз де, есіктеріңіз де жалтырап тұрады, өте таза болады. Осылайынан жиі-жиі сүртуге тырысыңыздар, сонда тұмау да көп жоламайды. Және осылайынан киімдерді де бүктеп қойдым. Бүгінгі күнім осылайынан өтті, үйді тазартумен, тазалаумен өтті.